балабақшадағы жанжал ақтөбе қаласының бала тәрбиелеуші мекемелерінің бірінде шу шықты мекеме жақында ғана сенімгерлік басқарудан мемлекет меншігіне өткен бюрократиялық кідірістердің кесірінен тәрбиешілер жазғы демалыста төлемақсыз қалудан қорқады жаздың соңғы айы басталды мезгілдің қызығы осы кезде қыза түспек алайда көктем балабақшасының дан астам қызметкері демалыс уақытымыз ақсыз өтеді деп аландаушылық тудырып отыр тәрбиешілер мекемені мемлекет меншігіне қайтару тәртібі туралы ескертпеді дейді не положено потому что мы рұқсат прим... етілмеді біз мемлекетті коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері болып қайта жұмысқа орналастық бірақ бізде мерекелік шаралар болмайды медициналық көмек те көрсетілмейді сондықтан біздер бұған наразымыз неліктен оқу жылы бойы жұмыс жасадық и сказали что отпуск не олар бізге демалыс болмайтындығын сондай ақ демалыс ақысы мен емдік жәрдемақының орнына өтемақы ғана болатынын ескертті еске сала кетейік 2018 жылы ақтөбелік 5 балабақша сенімгерлік басқаруға берілген еді Келсім 5 жылға жасалды Мерзім өткен екі мекеме қайтадан қала балансына қайтарылды идет мы сейчас именно құжаттар рәсімделуде қазір бәрін қайта қарап жатырмыз бүкіл құжаттар және жұмысқа қабылдау жаңа демалыс кестесі қайта жасалады шенеуніктердің айтуынша заң талабына сай төлемдерді төлеу нысанды беру рәсімі аяқталғаннан кейін жүзеге асырылады қаламқас бейсенғалиқызы жомарт құдайбергенов аймұрат жағпар тдк қырық екі телеарнасы ақтөбеден